Қазір кезек орталық коммуникациялар жандағы брифингке берейік. Рахмет, Жанар. Қайырлы күн, құрметті көрермен. Республикалық ақпараттық штаб өз жұмысын тікелей эфирде әрі қарай жалғастырады. Дәл қазір ағымдағы су тасқыны жағдайы туралы білеміз. Алаңымыздың құрметті спикерлерімен таныс болыңыздар. Асқар Шәріп, Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің өкілі. Алина Исмагулова, Қазгидромет баспасөз хатшысы. Асқар мырза, алғашқы сөз кезегі өзіңізге беріледі. Қайырлы күн, құрметті көрермендер, құрметті әріптестер. Өңірлерде су тасқынына қарсы шаралар, азаматтарды құлақтандыру, су тасқын салдарын жою жұмыстары жүргізілуде. Азаматтық қорғау қызметі, волонтерлар және тартылған ұйымдар Атырау, Ақтөбе, Батыс Қазақстан облысы және Солтүстік Қазақстан облыстарында су тасқын жою және халыққа көмек көрсету бойынша жұмыстарды жалғастыруда. Батыс Қазақстан облысында Орал қаласында Жайық өзенінің су деңгейі мониторинг жалғасуда. Қазіргі уақытта үйлерді су басу оқиғасы тіркелген жоқ. Саяжайда қалып қойған тұрғындарды бар жоғын тексеру үшін аралау жұмыстары жүргізілуде. Осы сағатта республика бойынша 25324 адам өз үйлеріне оралды, 8783 адам, оның ішінде 3832 адам эвакуациялау пункттеріне орналасқан. 4708 тұрғын үй және 2774 аула аумағында суды бағыттау бұрылып, су сорылды. Шамамен 11,6 миллион текше метр қардың еріген су сорылып, 5,5 миллион қапшық және 1,4 миллион астам инертті материал төселді. Жедел желі телефон арқылы 2173 қоңырау келіп түсті. Авариялық құтқару және су тасқынына қарсы жұмыстарға 32,000-нан астам адам, 5,000-ға жуық техника, 806 су сору құралы, 310 жүзу құралы, 13 әуе кемесі жұмылдырылды. В регионах продолжается проведение противопаводков мероприятий, оповещение граждан, ликвидация последствий паводков. Службами гражданской защиты, волонтерами и привлеченными силами продолжается работа по ликвидации паводков и оказанию помощи населению в Атырауской, Ахтубинской, Западно-Казахстанской и Северно-Казахстанской областях. В городе Урал, Западно-Казахстанской области продолжается мониторинг уровня воды в реке Жайык. Новых случаев подтопления домов и дач не зарегистрировано. Обход дачных домов и наличие оставшихся жителей продолжается. К этому часу по республике вернули свои дома 25 324 человек. Эвакуапункты остается 8783 человек, из них 3832 детей. Отведена и откачана вода из 4708 жилых домов и 2774 дворовых территорий. Откачана порядка 11,6 кубических метров талой воды, проведена укладка 5,5 миллиона мешкотаров и 1,4 миллиона тонн инертного материала. На телефон и горячей линии поступило 2173 звонков. Всего в аварийно-спасательной противопаводковой работах задействовано свыше 302 тысячи человек и порядка 5 тысяч единиц техники, 806 водооткачивающих средств, 310 плавательных средств и 13 воздушных судов. Спасибо за внимание. Доклад окончен. Ал әзірге бізде осы, алдағы уақытта тікелей эфирде қайта жүздескенше.